Сәтті жұлдыз ұлттық лотереясының кезекті ұтыс иелері анықталды. Бұл жол қомақты ақшалай сыйлық Шымкент пен Алматы облысының тұрғынына бұйырды. Қос жеңімпаздың бірі ұтысының бір бөлігін қайырымдылыққа жұмсамақшы. Алматы облысында тұратын бұл зейнеткер 25 жылдан бері түрлі лотерея билетін сатып алып, бағын сынауды әдетке айналдырған. Бірақ осыған дейінгі ұтыстары көңілін көншітпеген. Сонда да қария үміт үзбей 19 сәуірдегі тиражға кезекті лотерея билеттерін сатып алған. Соның бірі сәттілік әкеліп, зейнеткер 47 миллион 200 мың теңге табысқа кенелген. Қыздарым үшеуі үй жоқ, үй салып беремін енді Құда қаласа. Квартирада жүріп өтпенді. Зейнеткер үй алудан бөлек қомақты ұтысының бір бөлігін қайырымдылыққа жұмсамақ және лотерея билетімен түрлі ұтысқа қатысуды жалғастыра беретінін айтты. Сөзінше ай сайын зейнетақысының 10-15 мың теңгесін осындай ұтыс ойындарына жұмсайды екен. Көбінде зейнет жасындағы адамдар келеді, үлкен кісілер ойнайды, барлығы көбінде тираждық лотереяны ойнайды, моментальныйды көбінде жастар ойнайды. Айта кетсек, телебинго 17 сәуір мен 1 мамыр аралығында тағы 7 мүмкіндік береді. Яғни 5 өрісті 1 билет, немесе 1 чекпен 5 билет сатып алсаңыз, супербинго, бинго және басқа да ақшалай пәтер ұтыстарына қатыса аласыз. Егер алған билеттеріңіздің ешқайсысы тиражда ұтпаса, онда сіз Redmi Note 11 ұтыс ойынына автоматты түрде қатысасыз. Ал пәтер ұтысы 8 мамырда телебинго лотереясының тікелей эфирінде өтеді. Оған қатысу үшін 2500 теңге немесе одан жоғары сомаға билет сатып алу жеткілікті. Онлайн сатып алынған билеттер де автоматты түрде ұтыс ойынына қосылады. Айдана Мейрамбайқызы, Думан Сүлейменов, Информбюро.